Құрметті көрермендер, уәде еткендей орта толсынның студиясында қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының бөлім басшысы Майра Карибаева ханым келіп отыр. Амансыз ба? Студиямызға қош келіпсіз. Уақыт бөліп, осы құнды ақпараттармен бөлісуге келгеніңізге көп рахмет. Құрметті көрермен, бүгін біздің студияда инва-такси жобасы жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Бұдан өзге әлеуметтік тақырыптағы, яғни әлеуметтік саладағы көрсетіліп жатқан қызметтер жайында да әңгіме қозғамақпыз. Арнадан ауыспаңыздар, себебі сіздің ойыңызда, сіздің көкейіңізде жүрген сауалдарға дәл осы студиядағы Майра ханым жауапты беретін болады. Алғашқы сұрақ дәл осы инва-такси жобасына келіп тоқталатын болсақ, бұл жобаның негізгі ерекшелігіне айтып өтсеңіз және де қалай болып жатыр, өтінімдер қалай түсіп жатыр, сол жайында тоқталсаңыз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Қазіргі таңда Шымкент қаласы бойынша 36900 мүмкіндігі шектеулі азаматтар тіркелген. Енді оның бала 18 жасқа дейін 6000-нан аста мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар. Иә, қазіргі таңда біздің басқарма инва-такси қызметі көрсетеді. Инва-такси қызметі 500 адамға қызмет көрсетеді. Ол бірінші топтағы тірек қимылы аппараты бұзылған азаматтарға, сонымен қатар бала мүгедектерге. Қазіргі таңда Шымкент қаласы бойынша 18 әлеуметтік жабықталған 18 инва-такси қызметі бар. Енді атап кетсек, инва-такси қызметі алу үшін біріншіден бізге Шымкент қаласы жұмыспен қамту басқармасына келіп өтініш жазады. Сонымен қатар жеке куәлігімен доктордан анықтама 26-шы формасы бар. Сол формасымен келіп арыз жазады. Сон кейін ол өтінімді біз арғарай жаңа ұтып алған мердігерге береміз. Бір күн бұрын тапсырыс беріледі. Ол тапсырыс береді, сол тапсырыста көрсетіледі қай жерге баратындар. Енді бірінші кезектерде бізге жаңа жұмыс жасайтын адамдар бірінші кезекте беріледі. Сон кейін оқуға баратын адамдарға жаңа кестеге сәйкес. Енді сонымен қатар жаңағы ол медициналық бақыттарға апарылады, соттарға, прокуратураға, әуежайына, оқу орындарына, сол жақтарға апарады. Абылай жеке мәселесіне қатысты алып бармайды? Жоқ, ол жұмыс күндері жұмыс істейді, сағат 9-дан. 9-дан болғанда енді жұмыс уақыты сағат 8-де басталса, 8-ге шығып кете алады. 8-ден сағат 6-ға дейін жұмыс уақыты бар. Жалпы бір күнде қанша өтінім келіп түседі? Осы 18 жабдықталған такси бар деп жатырсыз ғой. Үлгеріп жатады ма негізі? Негізінде үлгереді. Енді ең бастысы жаңағы мүмкіндік шектеулі азамат берген кезде уақытын дұрыс көрсетсе, и уақытылы шықса, онда жеткілікті болады. Тұрып қоятын кездер де болады ғой. Енді болады. Ондай кездер болады. Себебі енді қозғалысқа байланысты, сондайға ата қазіргі таңда енді бәрін толық орындалып жатыр. Енді бұл инва-таксидан да бөлек, әлеуметтік такси қызметі де іске қосылғандығы жайында әлеуметтік парақшаларыңыздан оқып қалған болатынбыз. Екеуінің айырмашылығына келіп тоқталсаңыз, және әлеуметтік таксидің жұмысы қазір қалай жүріп жатыр? Иә, осы бізді алғашқы болып бізді Шымкент қаласы бойынша 2009 жылдан бастап бізде әлеуметтік такси деген қызмет бар. Қазіргі таңда осы мәслихаттың шешімі бойынша 43 жаңағы әлеуметтік таксиіміз бар. Шымкент қаласы бойынша. Ол да қазіргі таңда бірінші, екінші топтағы тірек қимылы аппараты бұзылғандар мен 16 жасқа дейін бала мүгедектерді де апарады. Енді оны да келіп жаңа біздің басқармаға келеді, өтініш тапсырады жаңағы формасы бойынша. Жаңа 26-шы форма дедік қой енді. И жаңағы анықтамасын береді, жаңа мүмкіндігі шектеулі екені туралы. Сонымен арыз өтінім жазады. Сол өтінімді бізде жаңа мердігерге өткіземіз де, и бір күн бұрын тапсырыс береді. Яғни мысалы ертең шығу керек болса, бүгін міндетті түрде тапсырысты уақытын қай мекен жайдан қай мекен жайға алып баратын жазады. Полностью соны неде. Ол да жаңағы мен айтқанда бірінші кезекте жаңа жұмыс жасайтындар, оқитындар, жаңа оңалту орталықтарына апарады, медициналық, сон кейін сондай жерлерге жаңа жұмыс орындарына, оқу орындарына. Қажетті орындарға ғана дейсіз ғой, жеке мәселесіне емес, денсаулық, білім, аэропорт жаңағы дейміз, әуежайлар, сондай жерлерге бірінші очередь апарып, солардың бәрін неғылады, қызметтерін көрсетіледі. Өте жақсы, бірақ бұл
көліктердің, инватаксимен көліктерінің айырмашылығы болады ғой, иә? Иә, айырмашы болғанда, енді бізде инватакси дегеніміз, ол именно мүмкіндік шектеулі азамат, жаңағы қоларбадағы отыратындар. Ол инватакси, ол арнай жақталған. Ойықта жаңағы өзінің қозғалтышпен инватаксиге сол коляскасымен отырып, сол коляскасымен барады. А мен жерде енді көбінесе бірінші топтағы зағип жандар, сонкен жаңағы мамалар, бала шағасымен отырған кезде соған арналғанда енді сонмен апарып, сонмен апарып. Негізі осы тұста, дәл осы инватакси бағдарламасының басты міндетінің бірі, мүмкіндігі шектеулі жандардың жұмысқа орналасуына мүмкіндік беру, сеп болу деп айтуға да болады. Мен өзім осы журналистік қызметте жүрген кезде Ермек есімді қоларбадағы азаматты танимын, ол биші тіпті қоларбада билеу бойынша чемпион да атанған, мүмкін сіз де білетін шығарсыз. Оған қарамастан ол ұйымдастырушы болып та арнайы орталықта да қызмет етеді. Сол жігітке қарап отырып, шыны керек жігер де аласың. Өзінің керісінше мүмкіндігі шектеулі емес, керісінше басқалардан артықшылығында дені сау адамның жасай алмаған жетістігіне жеткендігін дәлелдеген бала. Ол бала да осы инватаксиге жүгінетін айтқан болатын кезінде, яғни көмегі тиіп жатқан, себеп күнделікті жұмысқа баратыны бар, қайтатыны бар, сайыстарға бару үшін әуежайларға барады. Ол қаншама шетелге де шыққан бала. Енді сізге осы тұста қойғым келіп отырған сұрақтың бірі, осы сіздерде жақында ғана тең қоғам деп аталатын жобаны да қолға алған болатынсыздар. Бұл дәл осы азаматтардың теңдігін білдіру шығар, енді ешкім ешкімнен артық емес, не кем емес ететіндігін білдіретін жоба ма? Осы жобаға кішігірім енді айтып өтсеңіз тоқталып. Иә, енді жаңағы сіз айтқандай инватакси мен соцтакси деген қызмет ол өте жақсы. Себебі ол не только біздің даже басқарманың өзінде қаншама қызметкер жаңағы қоларбада дейміз ғой, қоларбада істейтіндер де бар. Жұмыс жасайды. Жұмыс жасайды. Қасымыздағы жаңағы біздің ғимаратта жаңа халыққа қызмет көрсету орталығымыз бар, сояқта да қызметкерлер істейді. Ол бізде өзіміз күнделікті көріп жүрміз. Әкеледі, сонкен халыққа қызмет орталығына да бізге де жаңа адамдар өздері келіп жаңа инватаксимен болсын, жаңа әлеуметтік таксимен көмек алады. Ол бір шетінен ол үйде адам үйде жаңа белсенді ортаға қосылады. Ол сол инватаксинің қызметімен ол жүріп қасында баратын жерлеріне барып жұмысқа болсын, жаңағы сол бассейнге болсын, сол ішіндегі жаңағы спортсмендер барды, сол бәрі барады, неғылады да, ол да бір сәл болса да көмек қойын. Үкіметтің несімен да. Енді иә, бізде жаңағы оңалту орталығы бар. Жаңағы Шымкент қаласы бойынша білетін шығарсыздар, Жангелдина көшесінде соның Шапағат деген орталық бар. Соның ішінде жаңағы тең қоғам деген бір бөлім ашылды. Енді ол бөлімнің ашылған мақсаты бірінші кезекте жаңағы биылдан 2021 жылдан бастап осы әлеуметтік портал деген Қазақстан бойынша әр мүмкіндік шектеулі азамат әлеуметтік порталға кіруді. Ол не ол? Әлеуметтік портал деген биылдан бастап әр мүмкіндігі шектеулі азамат осы әлеуметтік портал арқылы ЦП кілтпен қолтаңбамен осы берілетін құралдар мемлекет тараптарынан соны өздері Қазақстан бойынша таңдайды тауарды. Вот сол әлеуметтік портал арқылы үйрету біріншіден сол мақсат. Әр мүмкіндігі шектеулі азамат сол қолтаңбаны қалай пайдаланатын, қалай тауарды таңдайтын сол мақсатында. Содан кейін осы орталықта әр мүмкіндігі шектеулі азамат келген кезде өзіне консультация дейді, беріледі. Содан кейін жаңағы жұмысқа орналастыру бар, сұрақтар болады. Қалай арызды, например, арыз шағымдар түседі, оны қалай юристтер бар, енді кеңес берілетін бар. Олар қалай арыз шағым толтыратынды білмейді. Содан кейін мынау бізде жұмысқа орналастыру болады. Сонымен қатар енді әр адам мүмкіндік шектеулі азамат сояққа келген кезде өзімен бірге адамдар бар екен, сонымен бірге бір-бірін көріп тану дегенде да енді сол мақсатында. Сон кейін консультациялар береді үй мәселесі бойынша, жаңағы мен айтқандай жұмысқа орналастыру, сон кейін жаңа инвалидность аламай жүрген адамдар бар, солардың бәрін сол жерден консультация беріледі. Вот қалай сондай жөнде сұхбаттасады, бір-бірімен көреді, бір-бірімен жаңағы не қылады,
бірақ енді қазіргі таңда осы ЦП ключпен қалай істеп, солардың бәрін үйретеді. Енді өзіміз әлеуметтік желі парақшаларыңызда көріп қалдық, осы әлеуметтік порталмен жұмыс жасауға арнай видеороликтерде түсірілген, яғни кадрдың сыртында дауыспен жазылған нұсқаулықтар көрсетілген, бәрін кезең-кезеңмен ақырын асықпай айтып жатқан дауыстарды да біз естідік. Дәл осы видеороликті енді бір жағынан тегін көрсету мақсатында, үйрету мақсатында болып отыр ғой. Біздің осы тұрғындар, иә, қаншалықты сіздер мамандарыңызбен байланыста? Көбінесе әлеуметтік желіге сұрақтар көп келе ме, әлде орталыққа келіп жатады ма, әлде телефон қоңырау арқылы ма? Енді қазір 21-ші ғасыр, шыны керек, барлығы цифрландырылып жатыр. Ол тіпті сіздердің басқармаларыңызда да білініп жатқан жаңағы үрдіс деп айтсақ қателеспейміз. Себебі бұрын көп деген құжатты алып жүретін болса, қазір бір құжат, бір ғана мысалы өзінің жеке куәлігі арқылы барлық базада ақпараттар шығып тұрады. Яғни барлық басқарманың ақпараттары бір базаға енгізіліп жатыр ғой, цифрландыру жүріп жатыр, иә? Иә, қазіргі таңда осы үшін біздің басқарма 11 қызмет осы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған. Осы 11 қызметтің бәрі түрі жаңа халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы келеді. Сіз айтқандай дұрыс, бір құжатпен, бір жеке куәлігімен барады, сол жеке куәлігімен бойынша тапсырады. Сол бізде жаңағы ЕСБС ақпараттық жүйесі бар. Ол біздің министерлікке қатысты нәрсе, сол түскен арызы сразу біздің жаңағы базамызға келіп түседі ақпараттық жүйесіне. Содан ары қарай жаңағы осы биыл 21-ші жылдан бастап әлеуметтік портал деп айтып өттік қой. Сол портал арқылы әр мүмкіндігі шектеулі азамат, осы порталдың бір жақсы жері, әр мүмкіндігі шектеулі азамат өзі таңдайды. Өзі жаңағы түрлі көп қой, енді қазір атап кетсек, например, қоларбалар дейміз. Қоларбалар әркімге өзінің не жаңағы сапасына қарай мемлекет тарапынан бәріне бір баға қойып берген. Сол уже сапасына қарайды. Ол өзі мердігерді өзі таңдайды, өзі жаңа түрін қарайды, өзінің салмағына қарайды, өзі қарап, өзі таңдайды. Вот Қазақстан бойынша, и ол не только қоларба болсын, сонымен қатар қазір санаторлық курорттық емдеу мекемелеріне дейміз, сонымен гигиеналар құралдар дейміз. Гигиеналар құралдар қазір жүргіктер деп айтап кетсек болады, жаялықтар дегенде. Жүргіктер, например, әр адамның өзінің физиологиялық жағдайды. Ол әр адамға өзіне жаңағы физиологиялық байланысты болғасын өздері таңдайды. Біріншіден Қазақстан бойынша болғасын ол тегін жеткізіледі. Ол үйіне бір айдың көлемінде тапсырыс береді, бір айдың көлемінде Қазақстан бойынша келеді. Сонымен қатар ол алушы алады и оның ақшасын 15 күнде алып болғасын қарайды, сапасына қарайды. Содан кейін әкеліп біз есеп шотына, сон кейін ғана мердігерінің шотына тастаймыз. Әлеуметтік портал сонымен қатар жаңаға айтып кетейін дегенім, мынау санаторлық курорттыққа өте жақсы болып отыр. Себебі былтырғы жылдары бізде жаңағы мемлекет сатып алу болды ғой. Мемлекет сатып алу бойынша болғасын енді бір адамға ол денсаулығына қалай болады, жағады ма, жақпайды ма, ол емі бар, қалай болады дегесін. А мен жерде әлеуметтік портал бойынша өте ыңғайлы нәрсе. Үйде отырып, асықпай, жаңа қарайды, таңдайды, иә, облыс бойынша, например, қазір енді жол күресін ғана өзі табады, қалған бойынша барып, көріп, например, басқа қалаларды да салыстырады, и өзіне қажетті емін қабылдайды. Өте жаңаға ыңғайлы. Ол үйде отырып, сон кейін енді қазір түсіндірме жұмысы көп жүріп жатыр ғой, Майра ханым. Иә. Қаншалықты хабардар болып жатыр тұрғындар? Қуанып жатқан шығар мындай ақпарат. Қуанып жатқандар бар. Ол себебі ол бізде енді мемлекет сатып алу өткесін, айтып отырмын ғой, ол бізде көбінесе, например, Шымкент, оңтүстік Қазақстан бойынша, қазіргі Түркістан облысы бойынша ғана алатын етті. Қазір енді таңда Алматыға барып жатыр, Көкшетауға барып жатыр. Енді заказ қабылдап жатыр, енді көрейік, не қылайық деп өте жақсы пікірлер болып жатыр да. И сонымен қатар енді болмаған нәрселер ғой енді, бірақ бізде жаңа халық көп келіп жатыр. Бізде жаңа тең қоғам ашылған, сол орталықтың мамандары көрсетіп, үйретіп, енді бірінші рет болғасын енді халыққа біздің де қызметкерлеріміз көмектесіп жатырмыз. Сұрақтар көптеп туындап жатқан шығар, себебі туындайды, себебі ол әлі халық
бір шетінен үйренбегені бар, бірақ біз бәріне айтыватық, үйреніңіздер, себебі ертен өздеріңізге ыңғайлы нәрсе. Әрине, әрине. Себебі ол отырасыз, асықпайсыз, үйде қарайсыз, қазіргі балдарыңыз бар, бәрімізде осындай неміз бар, енді ЦП ключ алып, таңдап, қарап, ол қазіргі заман талабы жақсы жоқ, ол біршінде қарасаң, бір сыпыра көрсетсең, ой жақсы екен, үйренетін нәрсе екен, ендігі жыл, например, биыл бір сіздер бізге бір көрсетсеңіздер, ары қарай біз де үйренеміз, алып кетеміз, бала шағамыз бар, немереміз бар деп, жоқ, өте жақсы пікірлер айтып кетіп жатады да, енді жақсы нәрселер. Әрине. Осы мамандарға сұрақты қоятын кезде көбінесе қай нені таңдайды ол кісілер? Әлеуметтік желі арқылы сұрақ жібереді ма, әлде көбінесе келіп жатады ма? Енді телефон арқылы да звондайды маған. Арнайы бар ғой, иә, сіздерге өтініш ұсыныстар түсіретін. Иә, ол да бар. Сон кейін мен как бөлім басшы болғасын, енді маған көп звондайды. Енді WhatsApp-ыма шығады. Вот, сон кейін енді әлде де адамдар келіп, былай сізбен сияқты сөйлесіп, көрсетіп кеткендерді жақсы көреді. Потому что көрген бар басқаша ғой ол кісілерге. Әр енді әр адаммен уже істегесін, әр адам өзіне қараса, әр адам өзінің проблемасы болса, ішіндегісін айтса деп өздері енді сондай да таңдайды да енді. Былайша айтқанда ол кісілер көбінесе внимание деп айтады, орысша айтқанда, иә, сол нәрсені қалап тұрады. Қалап тұрады бәрібір. Енді адам келгесін ішіндегісін айтады. Может быть, үйіндегі айта алмаған нәрсесін айтады да, енді біз енді біз әлеуметтік саламыз ғой. Әрине. Енді осы тұста енді инфотаксиде айтып жатырмыз, әлеуметтік такси, курорттарда айтып жатырсыз. Бұдан өзге мына мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қандай әлеуметтік қызметтер қарастырылған? Енді мүмкін психологтар да бар шығар сіздерде. Енді бізде психолог болғанда бізде орталықтар бар. Бізде 6-шы арнаулы әлеуметтік орталығы бар. Ол балаларға арналған. Ояқта енді күндізгі бөлімде бар, и стационар бар. Енді күндізгі бөлім болғанда азанда жаңағы біздің әлеуметтік таксиіміз, и соцтаксиіміз деген бар ғой. Сол қызмет жаңағы аппарат кешке алып келеді. Ол күн жаққа бала сояқта болады. Жаңағы ояқта жаңағы психологический деп атыр ғой, көмектер болады. Жаңағы медицинский көмектер болады. Сол жақта жаңағы логопедтер бар, дефектологтар бар. Солар полностью қызметтер көрсетеді. Ол арнаулы әлеуметтік қызметкерлер. Енді сонымен қатар жаңағы шапағат орталығымыз бар. Реабилитационный центр. Ол да азанда барып, кешке қайтады. Тоже ояқта да енді біраз қызмет, медициналық қызметтер де алады, массаждар бар. Вот психологический, трудовой дегенде де сол қызметтердің бәрін көрсетеді. Вот сонда енді бізде тағы да арнаулы орталықтар бар, жаңағы психоневрологический ауру. Психоневрологиялық ауытқы бар адамдарға жаңа қаладағы бізде екі мекемеміз бар. Вот соларға қызмет көрсетіледі. Енді мүмкіндігі шектеулі азаматтарға. Түсінікті. Енді жалпы бұдан өзге сіздердегі мамандардың арасында мысалы бір мотивациялық деп айтамыз ба, қалай айтсақ болады, мамандардың арасында жұмысына деген белсенділігін арттыру барысында бір сіздерде бір мотивациялық әріптестерге бір жобалар қарастырылады ма? Енді сіздердің жұмыстарыңызды жеңіл деп айта алмаймын, себебі күнделікті осы мүмкіндігі шектеулі азаматтар көргенде бәрібір бір жүрегіңде ауырып, кішкене психологиялық та бір әсерлерде алып жатады ғой, әсіресе эмоцияға қатысты. Осы тұста бір әріптестеріңізге бір арналған бір қандай да бір жоба немесе бір жоспар жоқ па ондай сіздерде? Енді оларға да бәлкім кейде психологқа бару керек болатын шығар. Психологқа бару керек, бірақ енді мен сізге айтайын, біз осы жерде осы мүмкіндігі шектеулімен істеген кезде мен қыздарға айтамын всегда, көріңіздер, қараңыздар, осы мүмкіндігі шектеулі азамат келеді, менде біреунің қолы жоқ, кешіріңіз, біреунің аяғы жоқ, бірақ әлде де осы балдармен келген кезде, семья құрып жатқан кезде, семья құрып жатады, бала шағасымен келіп жатады, или жүкті әйел келіп жатады, сол кезде айтамын мен, қыздар, сабырға келіңдер, себебі біздің Құдайға шүкір 12 мүшеліміз аман есен, біз жоқ дейміз, анауымыз жоқ, мынауымыз жоқ. Сондайларды осы мүмкіндігі шектеулі азамат келген кезде, жұмысқа кірдімін, мен мынандаймын деп келген кезде, біз шынымен айтсақ, мына жұмыстың қиындығы екен, ненің бәрін ұмытып кетесіз. Вот
шынмен да, вот, ол өмірге өзі құлшынып, отбасы құрып, балалы болдым деген кезде ше, біздің проблемамыз бәріміз жайда қалады. Ұтып кетеміз, ұтып кетеміз. Міні, бізден де жаман, бізден де жағдай нашар демейді, бірақ өмірге талпынып, мен осылай өмір сүремін, мен отбасы құрдымын, мен де осы адамдардың осы қалпы, осы кедергі болмаймын, мен де осы не, осы семья, осы неге кірдім деген кезде мен өте қуанамын. Мен солардан мен өзім бір рухани байлық аламын. Соларға қарап, дейсіз ғой? Да, қараймын да. Мен өте, например, неге мен неге жоқ деймін? Мен неге менде мынандай проблема деймін соларға қарағанда деп. Мен өте соларға қарап басымын солардың алдында. Көп-көп рахмет. Жұмыстарыңыз шыны керек, елеулі, еңбектеріңіз ерен. Осы тұста біздің көрермендерге айтар кеңесіңіз болса, мархабат осы сәтті пайдаланып. Енді құрметті көрермендер, осы мен бір айтып кетейін деген, біз биылдан бастап әлеуметтік портал деген бар ғой. Енді ол көп, конечно, туындайтын сұрақтар болады. Ол жұмыс барысында бізге сұрақтарыңыз болса, келіңіздер, ол өте жақсы нәрсе. Әлеуметтік портал деген ол жаңа қолтаңбаңызбен алып, өздеріңіз үйде отырып, солмен пайдаланыңыздар, көріңіздер. Қазіргі портал бойынша өте көп мүмкіншіліктер бар. Көп-көп рахмет уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Әлеуметтік жобалар қатары арта берсін, жемісін бере берсін деп тілегіңіз келіп отыр. Рахмет. Құрметті көрермендер, арнадан ауыспаңыздар. Әлі сіздерге түрлі пайдалы кеңестермен қатар ақпараттармен бөлісетін боламыз.